Павлодар облысында жеке тұрғын үй секторында өрт оқиғалары азаймай тұр. Жылыту маусымы басталғалы өңірде 17 рет өрт болды. Екі адам газдан уланып көз жұмды. Мамандардың айтуынша тұрғындар қарапайым қауіпсіздік ережесін сақтамайды. Сондықтан қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Әлеуметтік осал топқа жататын жандардың үйі тексеріліп түсіндіру жұмыстары жүргізілді. 165 жеке сектордан 260 бұзушылық анықталды. Тұрғындар көбіне пешті дұрыс пайдаланбайды. Қазір дабыл құрылғыларын орнату жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандардың айтуынша көбіне қауіпсіздік талабы жатақханаларда жиі бұзылады. Анықталған кемшіліктер бойынша қазір тағы қайта өтетін боламыз. Сол кезде қарайтын боламыз, кемшіліктер түзетілді ма, жоқ па. Және мына угарный газ дейміз ғой, улы газдың датчиктары 203 датчик орнатылды осы тұрғындарымызға. Ол мемлекеттік емес ұйымдар және жергілікті атқарушы демеушілеріміз көмектерімен осындай орнатылды.